Елордалық күлім құмар ойыннан құтылғанына қуанады. Ол бұған дейін тапқан таянғанын бәс кетігетін. Ойынды үйде отырып онлайн ойнапты. Басында оңай ақша қажеттіліктерін қиналмай жабуға көмектеседі деп ойлаған. Алайда қарызы басынан асып, несе мөлшері де көбейе түскен. Айналамдағы адамдардан қарыз сұрай бастадым. Ол айналамдағы адамдар жаңа өздерінің қарыздарын сұрай бастаған кезде заемдарға кіріп кеттім. Заемдар әрине бір ай бір жарым айға бергендіктен оларды жабу үшін басқа заемдарға кіре бастадым. Жаңағы ойынға өте тәуелді болып қалдым. Өзімнің алтындарым болған. Оларды ломбардқа өткізгенмін, стипендиям болды, және адамдардан алдым. Екі ағайда берешекке белшесінен батқан ару 20-да ғана. Соңғы кездері ерлер сияқты құмар ойынға қыз келіншектер де аса әуес. Оңай олжа адреналин деп құлқының соңынан кеткендер бір күнде бүкіл тапқаннан айырылып жатыр. Букмекерлік кеңседе жұмыс істеген Айдана Балтабаева ойын құмар қыздардың көп екенін айтады. Букмекерлік кеңселерге орта жастағы әйелдер жиі келеді. Көбі агрессивті, ашулы күйде отырады. Тіпті аяғы ауыр келіншектерді де көріп қаламыз. Көпшілігі телефонмен өтірік айтып, жан-жақтан ақша сұрап отырады. Әйелдерін алып кетуге күйеулері, ата-аналары келетін. Студент қыздар көбіне ақшаның жетіспеуінен келеді. Ұтылып қалса, үнемі шу шығаратын, отырып алып жылайтын. Әйелдердің 80% қаржы проблемасын шешуге тырысатын болса, солардың 10-8-і лудоманиямен ауыратын көрінеді. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше Қазақстанда шамамен 36 мың лудоман бар. Ұлттық статистика бюросының дерегіне сәйкес, құмар ойынды ұйымдастыру және бәс тігу бойынша көрсетілген қызметтердің көлемі 2020 жылы 89,7 миллиард теңге, 2021 жылы 501,2 миллиард теңгені құраса, 2022 жылы 600 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсаған. Ал бұл сандар жыл сайын көбейіп жатыр. YouTube-тан бір кино көргіңіз келсе, осылардың жарнамасы. Стадионға баратын болсаңыз, осылардың жарнамасы. Жалпы ұсыныстарымыз жарнаманы мүлдем құрту. Әлеуметтік желіні қазір букмекерлік кеңселердің жарнамасы жаулап алған. Шағын дүкендердің ішіндегі қағаз қатар тізілген ойын автоматтарында да кісі қарасы үзілмейді. Миллиондаған ақша ұтысына сеніп барын беруге әзір. Психологтар да құмар ойынға өз қыз келіншектер соңғы 2 жылда көбейіп кеткенін айтады. Соңғы 2 жыл, міне 3 жылдың ішінде тәуелді қыздардың саны көбейіп кетті. Бұрынғымен салыстырған кезде. Оның өзінің қалта ақшасы жоқ, күнделікті жарататын, қарын ашқан кезде тамақ алып жейтін бала кезінде. Ол өзінің сыныптастарынан өзін кем сезініп өседі. Немесе ол сыныптастарынан артық, эгоист, өте жоғары соны. Сен кереметсің, сен сондайсың деп бетінен қақпай жолдаңдасып жіберген. Бұл да қысым болып есептелінеді. Мейірім, махаббат алмаған ата-анасынан, яғни назарға бөлінбеген, бұл да қысым болып есептелінеді. Қызды ұрған, соққан, сөз арқылы жер-жебіріне жеткен, жәбірлеген, бұл да қысым болып есептелінеді. Маған қажет сезімді қайдан алам? Кез келген осындай қағылған, соғылған дүниелерден алам. Ал бас прокуратура дерегінше, былтыр 160 мыңдай қылмыс жасалса, оның 20%, яғни 30 мыңнан астамына құмар ойын себеп болған. 2022 жылғы статистикалық деректерге сәйкес 3676 суицид фактісі тіркелсе, оның әрбір бесіншісін ұлдамандар жасаған. Психологтар құмар ойын ойнайтын қыз келіншектердің отбасында мейірім мен махаббат жетіспейтінін айтады. Ата-ананың қарауынсыз, жанашыр достарсыз, әріптестерден қолдау таппаған азаматшылар өмірдің қызығын ойын автоматтардан іздейтін көрінеді. Сөйтіп қаражатқа қол жеткізу үшін айланың алуан түріне барады екен. Алдау, арбау, жақындардың сеніміне селкеу түсіру. Опасыз ойын осыған әкеліп соғады.